Елбасының жарлығымен еліміздің премьер-министрі болып Бақытжан Сағынтаев тағайындалды. Оның кандидатурасын мәжіліс депутаттары бірауыздан қолдады. Мемлекет басшысының өзі парламентке арнайы келіп жаңа үкімет басшысын таныстырды. Президент үкіметтің кеңейтілген отырысында жүктелген бірқатар тапсырманы жаңа министрлер кабинеті шешу керек деді. Әлемдік экономикадағы тұрақсыздық жағдайында стратегиялық бағдарламаларды орындау маңызды. Бұл ретте үкімет барлық бағыт бойынша айқын жұмыс істеу қажет. Осы орайда Бақытжан Сағынтаев лайық кандидатура екенін атап өтті. Ал Бақытжан Әбдірұлы өзіне артылған сенімге алғыс айтып, көзделген мақсаттарға жету үшін бар күшін салатынын жеткізді.